Білім беру жүйесіндегі оң өзгерістер қосымша білім берудің маңызды екендігін көрсетіп отыр. Олар балалар мен жасөспірімдерді шығармашылық белсенділікке өз бетінше ізденуге үйретеді. Тәрбие жүйесі және қосымша білім берудің бүгіні мен болашағы талқыланған халықаралық жиында мамандар осындай ой білдірді. Шараға батыс өңірінің білікті педагогтарымен қоса Мәскеу, Самара, Саратов облыстарынан өкілдер қатысты. Қазақстандағы білім беру жүйесіне соңғы жылдары біраз өзгеріс енгізілді. Кітаптар жаңартылып, сабақ берудің тың тәсілдері пайда болды. Ата-аналардың көбі бұл бастаманы құптады, ал кейбірі өз уәжін жасырмай ашық айтты. Дегенмен таяқ тасталды, ойын басталды. Енді тек жас ұрпақтың санасына сапалы білім, саналы тәрбие сіңіру міндеті тұр. Бұл ретте көзіренген пәндерден бөлек ұлттық құндылықтарды барынша насихаттайтын қосымша дәріс енгізудің септігі көп. Әл-Фараби айтқандай, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы дегендей, тәрбие саласына көп көңіл бөлінеді. Сабақтың кезінде де, сабақтан тыс уақытта да осы қосымша білім беру арқылы ең бірінші ұлттық құндылықтарымызды мәртебесін арттыру бағытында жұмыстанады. Сонымен қатар музейлер арқылы да біздің қазіргі кездегі туған жер бағдарламасының аясында өлкетану шараларын қалай жүргізу керек екендігі, жаңа әдістер, жаңа тәсілдер, жаңа амалдардың жолдарымен өзара тәжірибе алмасылады. Халықаралық конференцияға батыс өңірінің білікті педагог мамандарымен қатар Ресейдің бірнеше облысынан делегаттар келді. Олар кезек-кезек мінберден сөз алып, білім беру жүйесіндегі жаңа бағыттарды талқылады. Оқушы мен мұғалім арасын одан әрі жақындата түсудің сан түрлі жолын іздеді. Көгерімдердің бойында әу бастан адамгершілік, толеранттық қасиеттерді қалыптастыру керек. Мектеп жасынан талантын ұштап, кәсіби бағдар берудің маңызы зор, дейді шараға қатысушылар. В школе создан военно-патриотический клуб. Біздің мектеп жанында әскери клуб жұмыс істейді. Мұнда балаларға патриоттық бағытта тәлім тәрбие беріліп, әскери өмірдің қыр-сыры үйретіледі. Біздің ұландар республикалық байқаулардың жүлдегерлері, арасынан болашағын әскери қызметке арнағысы келетіндер де жиі шығып жатады. Біз оларға бағыт-бағдар береміз. Қыз оқушыларда да, ұл оқушыларда да жаңағы жасөспірім кезең болады. Жасөспірім кезеңде ата-анасына айта алмайтын сөздер болады. Ата-анасына кейбір және қазақ балалар басқа мына орыс балалар сияқты емес, шын сырласып сөйлесе алмайды ата-анасымен. Сол кезде сынып жетекшіге айтады. Әрі ата-ана, әрі сынып жетекші, әрі мұғалім қызметін атқарады. Сондықтан оқушылар үшін қазір сынып жетекшінің маңызы өте зор деп ойлаймын. Жалпы биыл облыстағы оқушылар саны 97824-ке жетті. Ал қосымша білім беру мекемесі әзірге 59. Онда 60 мыңға жуық жеткіншек тәлім алып, танымын кеңейтеді. Яғни барлық оқушының 63% деген сөз. Көрші облыстарда да солай. Өнерлі балаларды бөлек тәрбиелеуі мұнда да мықтап қолға алынған. Біздер өзіміздің мектебіміздің жанынан құрылған аула клуб бар. Аула клубқа сол балалардың бос уақытын тиімді пайдалану мақсатында көптеген үйірмелер жұмыс жасайды. Бір аула клубтың өзінде 9 үйірмеден, 7 үйірмеден, 5 үйірмеден сондай бағытта біздер жұмыс жасаймыз. Сонымен қатар өнерді балаларды бөлек тәрбиелеу мақсатында жұмысымыз бар. Сол біздің талантты балаларды тәрбиелеудегі, енді өнерлі балалардың ішіндегі өнер жолын қуып, талантын шыңдайтын балаларға ол бөлек ерекше тәрбиелік жұмыстар жүргізіледі. Халықаралық деңгейдегі шара күні бойына жалғасты. Шеберлік сағаттары өтіп, мұғалімдер үшін таптырмас тәжірибе алмасу алаңына айналды. Назерке Тоғжан, Рустем Ишанов, Эльдар Аюпов, Қазақстан, Урал.